Алматы арнасының эфирінде Күліп оян таңғы ақпараты сазды бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта өнерлі жігіттерден құралған Арлан тобы. Жігіттер, ал енді жаңа өнер деп жатырмыз. Өнерге келгелі бері өмірлеріңіз қаншалықты өзгерді? Жаңа енді сіздердің мына тыңдармандарыңыз, оқырмандарыңыз көбейіп, бір маза бермеген сәттер болды ма? Жалпы қалай өзгерді өмір? Сондай айтарлықтай кереметтей өзгерді деп айтуға болмайды, өйткені біз оқып жүрдік қой оғанға дейін де. Мысалы колледж бітірдік, бәріміз орта білім бітірдік, одан кейін жоғары оқуға түстік, біреу консерваторияға, біреу Жүргеновке. Сол салада жеке-жеке де болсын ақырындап шығып жүрдік қой, сондай керемет жаңағы залдар шығып бастық. Барлығы алда дейсіздер. Алда ғой, енді бастамасы. Бүгінгі күнде де неше клип түсіріп үлгердіңіздер? Бізде әлі өкінішке орай клип жоқ. Сол себепті ғой өмірлеріңіз өзгермеген. Ертең клип шығады, қыздар артарыңызда қалмай жүгіресіз. Бүштер көбейеді. Иә, оқырмандар көбейеді міндетті түрде. Дұрыс айтасыз. Негізі эстрадамызға келген әншілер белгілі бір бағытпен мен осы сахнаны өзгертем деп келеді. Бірақ соңында енді той бизнесі деген бар. Барлығы дерлік осы эстрадаға бет бұрып кетеді. Сіздер білуімше классика жанрында ән айтасыздар. Сонымен қатар эстраданты алып жүрсіздер. Не себепті? Енді сөйлеңіз. Біз енді басында құрылған кезде сол классикалық бәріміз оққаннан кейін сол мамандықта бірден эстрадаға көшіп кету кішкене ыңғайсыз болды. Оққаннан кейін соны көрсеткіміз келді. Негізі классиканың да тыңдармандары бар, бірақ аз эстрадаға қарағанда шыны керегі. Сондықтан екі бағытта да қосып айтамыз. Не себепті? Сол тойға шығудың амалы ма? Халыққа кішкене жақындау үшін. Той дегенмен тойға шықпайтын әнші жоқ шығар, кез келген адам тойға шығады. Ағайын туысқан деген бар, жасыратын жоқ дейсіз ғой. Рахмет, тойлар көбейеді. Міндетті түрде олсыз болмайды. Ал енді жігіттер, осы жалпы топ құрмас бұрын осыған дейін бір қандай байқауларға қатыстыңдар ма? Біздің жігіттер иә, мысалы Ерасыл деген төртінші жігітіміз бар, бүгін келе алмады өкінішке орай. Ол да жеке жеке айтатын болсақ, республикалық және халықаралық конкурстардың лауреаты. Алмас деген бауырымыз республикалық конкурстардың лауреаты. Ұржан деген өзі бізде арамыздағы ең кенжесі, ең еркесі дегендей. Өзі біз үшеуміз классикалық бағытты өлең айтсақ, ол біздің андай тобымыздың гүлі ғой. Эстрада жүрген бітіріп жатыр бе, алла қаласа. Ол да бір конкурстарға қатысып бір беделді орындардың. Қандай конкурстар? Біз енді жас кезімізде қатыстық, оны кіші бала балаңыз. Мұқан Төлебаев атындағы Мұқан Төлебаевтың 100 жылына арналған конкурста сондай лауреат болған. Жақсы жігіттер, сен тұр мен атайын деген азаматсыздар, қарап отырсаң бой десе бой бар, түр десе түр бар, дауыстарыңызда керемет деген ойдамын. Енді экранның ары жағында отырған сұлу аруларымыз бар. Енді біреу болса екіншісі ойлап қалған шығар, енді мынау жігіттердің жанұясы бар ма екен, бір қыздармен араласады ма екен, осы сұраққа жауап бере аламыз ба? Бейнебаян шыққаннан кейін кімге жаңа хабарлассам болады деген бір қыздар күтіп отырған шығар, сауал тудырып отыр. Қазірден бастап кімге жазылуға болады инстаграмда? Бірден көрсетіп отыр ғой. Яғни сіз үйленгенсіз ғой? Құдай қаласа үйленейін деп жатырмыз. Біржан үндемей қалды. Тойға келіңіздер. Тойға келіңіздер. Демек сіздердің басыларыңыз бос. Біз иә. Сөйтіп кенже бола тұра енді жолдарыңызды кесіп өтті деп айтсақ болады. Кескенде рұқсатын сұрады да енді қалай болады қалай деп. Свет. Ертең клиптен кейін өкініп жүрмейсің бе? Жоқ. Әй, әттеген әй деп. Халық өнер үшін жақсы көреді. Енді қазіргі таңда тек қана өнер үшін жақсы көреді деген енді менің ойымша аздау секілді. Өйткені қазір мына көрермендерді жалпы мына жігіттерден құралған топ болғандықтан кейін тек қана әнмен емес, тек қана өнермен емес, содан былай өзіміздің жеке қасиеттерімізбен де жаңағы баурап алу керек. Енді ол үйленген, ол бір енді өзінің қиыншылығын тудырады деп бауыржан өзінің қиыншылығын айтып алды. Бәрекелді, негізі үйленбеген жігіттерге осы таңғы ас, түскі ас, кешкі ас деген қиын ғой. Қол бос болса дүкеннен барып сатып алып жеп жатады. Негізі спортқа, салауатты өмір салтына, дұрыс тағамдануға қалай назар аударасыздар? Қаншалықты уақыт бөлесіздер? Спорт дегенде
спортзалға да, фитнеске де уақытымыз болса барып тұрамыз. Нұрсұлтан өзі фитнеспен жақсы айланысады. Анда санда жаттықтырады. Жаттықтырады. Ал тамақ жансызға тұрады. Тамақ жансызға тұрады. Жақсы. Бұл... Біз енді барынша тұрсамыз ғой. Дұрыс тамақтан ғой, е? Арнайы бір және тәртіп жоқ. Осындай сағатта тамақ ішем. Қалай бұйырат сол? Негізі мен бұл сұрақты жайдан жай қойған жоқпын, себебі дәл қазір асбасымыз тамақ дайындау мәзірін көрсетпек. Бірге тамашалап алайық, мүмкін үйлеріңізде соны қайталап көрерсіздер. Тамаша. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біз Андерсен мейрамханасында съемға қосылған брускетта жасаймыз. Оған маған керек съемға балығы, нан, ірімшік Филадельфия және жасыл пияз. Емірші-ден біз нанды турайымыз. Екінші жағын тағы да 1-2 минут қорамыз. Енді бұны біз ыдысқа саламыз. Негізі бұл жерде мен 2 адамға дайындап отырмын. 2 адамға болады бұлдан, бірақ мен қазір сізге 1 адамға жасаған көрсетемін. Осы нанға біз және ірімшік Филадельфияны жағамыз. Ірімшік Филадельфияны жағамыз. Енді осының үстіне сала жапырақтарын саламыз. Оның үстіне семга балығын. Семга балығын саламыз да, жасыл пиязбен сәндейміз. Біздің таңғы асымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ал енді жігіттер, дәл осы жерде мына біздің көрермендер күтіп қалған шығар, қонақ кәде сұрайтын сәтте келіп жетті. Енді қазір өздеріңіздің бір сүйікті әндеріңіздің бір шумағын орындап берсеңіздер. Енді мына жанды дауыста құрметті көрермен. Бил, Құдай қаласа, Алматы қаламызға, сүйікті шаһарымызға 1000 жылдық өздеріңіз білетіндей. Әмбе Алматы телеканалын кеп отқан соң, өзің Мақсат Жәутіковтың және Шөмішбай Сариф ағамыздың сөзін жазылған Мақсат Жәутіковтың әні Алматы мәнін орындап берейік. Бәрекелді. Қандай сөз айтасыз? Таңдайсын деп отыр. Алматым, Алатауым, асылымдай. Шаһарым мың жасаған ғасырымдай. Айнымас махаббатым бір өзіңде. Алматым, сүйем сені ғашығымдай. Айнымас махаббатым бір өзіңде. Алматым, сүйем сені ғашығымдай. Бәрекелді, сүйікті Алматыны бізде сүйеміз, қымбат көрермендер. Бүгін біздің студиямызда болған талантты жігіттерден құралған Арлан тобы. Жігіттер, үлкен рахмет. Енді осы сәтті қолдана отырып, Алматы қаласының тұрғындарына, бүкіл Қазақстан еліне сәлемдеріңізді жолдасаңыздар болады. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Қайырлы таң, әрқашанда
таңдарыңыз береке, күндеріңіз береке толы болсын. Халқымыз, жеріміз аман болсын. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Сіздермен бірге Арлан квартет. Дай, бәрекелі жігіттер, осындай алтын уақыттарыңызды бөліп келгендер үшін біз алғыс білдіреміз. Көрермендеріңіз көбейе берсін, тыңдармандарыңыз көбейе берсін. Мына өнерден өз орындарыңды ойып тұрып алуға біз тілектеспіз. Рахмет. Рахмет. Рахмет сіздерге. Ал қымбат көрермендер, біз сіздермен қоштасамыз. Келесі кездескенше күн жақсы. Сау-саламатты болыңыздар.